Тікелей эфирде информбюро. Ақтау қаласындағы 25-744 әскери бөліміне отан алдындағы борышын өтеуге барып, үйіне есінен адасқан күйінде оралған Ринат Жеткіргенов қайтуға бірақ апта қалғанда командирлермен ерегесіп қалған екен. Сарбазбен бірге әскерде болдым деген қызылордалық азамат осы жағдайдан кейін Ринатты рота командирлері басқа жатақханаға алып кеткен. Әрі содан соң оның бір апта көрінбегенін айтады. Қайтуға бір апта қалған кезде Ринат іштегі командирлермен сөзге келіп қалған болған тон. Сөзге келіп қалған күннен бастап Ринатты алып кетті общагаға, частың сыртындағы. Содан бастап Ринатты бір апта көрмедік. Бір аптадан кейін поезда көрдік. Оған дейін стройда ештеңе де болған жоқ. Оны ешкім іздеген де жоқ. Арал ауданының тұрғыны Бегарыс Таңатаров Ринат Жеткіргеновпен теңіз әскери флотында бір жыл бойы бірге әскери борышын өтегенін айтады. Сөзінше, әскери бөліндегі сарбаз мен командирлердің арасындағы кикілжіңнен кейін Ринатты тек поезға мініп жатқанда көрген. Тіпті сол кездің өзінде Ринаттың есі кіресілі шығасылы. Дәл қазіргідей не айтып, не қойған білмейтін халде, дейді. Бірақ жатақханада не болғанынан бейхабармын деп отыр. Ал министрлік өкілдері қазір Ринат Жеткіргеновтың жағдайына қатысты тексеру жүргізіп жатқан жеткізді. 19 жастағы сарбаз әлі өзіне келген жоқ.